Көлік құралдарына салынатын салық бұл меншік құқығында салық салу объектілері бар жеке тұлғалар төлеуге тиіс Қазақстанның салық заңнамасында көзделген салық түрлерінің бірі. Тіркемелерден басқа Қазақстан Республикасында тіркелген және есепте тұрған барлық көлік құралдары осы салық бойынша салық салу объектілері болып табылады. Освобождение от уплаты налога не абсолютно и распространяется только на узкий круг. Салықты төлеуден босату абсолютті емес қана қолданылады. Яғни олар көлік құралдарына тек бір автокөлік құралы бойынша салық төлеушілер болып табылмайды. Яғни олар Ұлы Отан соғыс ардагерлері, жеңілдіктер бойынша Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне теңестірілген ардагерлер, басқа мемлекеттердің аумағындағы қимылдарының ардагерлері, Ұлы Отан соғыс жылдарында тылдағы қажырлы еңбегімен мінсіз әскери қызметі үшін бұрынғы ордендермен және медальдермен наградталған адамдар. 1941 жылы 22 маусымнан 1945 жылғы 9 мамырға дейін кемінде 6 ай жұмыс істеген және ордендермен және медальдармен наградталмаған адамдар. Кеңес одағының батырлары және социалистік еңбек герой тұлғалары, халық қаһарманы, Қазақстанның еңбек ері атақтарына ие болған адамдар. 3 дәрежелі даңқ орденімен және отан орденімен марапатталған адамдар. Многодетные матери, удостоенные звания мать-героиня или награжденные подвеской